Таң біліне қаланың тіршілігі басталады. Автопарктен шыққан автобустар өз бағыттары бойынша көше бойлап барады. Қалың киімдерінің сыртынан киіп алған сары жакеттері, анадайда мен мұндалап, қолдарында сыпырғыштары бар тазалық қызметкерлері де жол жағалай өз жұмыстарына асығуда. Бәрінің қамы күйбең тірлік. Жанұяларын асыраудың амалы. Көп ұзамай қала халқы да үйлерінен шығып, бірі жұмысқа, енді біреулері балаларын балабақшаға, мектепке апаруға жетелеп, аялдамаға қарай жанталасуда. Осы қалың халықтың арасында тек өз қара басының ғана шаруасын ойлайтын, жанұядан, ағайын туғаннан айырылған, қала ішінде қамқорсыз, үй-күйсіз қалған бейшаралар да кездеседі. Бірі өмірдің тауқыметіне қарсы тұра алмағандар, ал енді бірі жатып ішер жалқаулықтың кесірінен далада қалғандар. Қала тұрғындары тағам қалдықтарын таңертең қоқыс жәшігіне тастайды. Осыны аңдыған бейшара көше қаңғыбастары қолдарындағы қапшықтарына аш құрсақты толтыратын жарамды жарамсызына қарамай қоқыстағы тамақ қалдықтарын жинауға кіріседі. Әрқайсысының өздеріне тиесілі аумақтары, жәшіктері бар. Бірінің тиесілі мекеніне бірі кірсе, күш-қуатына қарай қарсылық танытып жатады. Тіршіліктері де өздерінше күндік кесте бойынша өтеді. Бұларға үстіндегі киімі, денінің саулығы, жатар орын сөз емес. Ең бастысы ішер тамақ болып, атар таң үшін күн кешу. Ең сорақысы бұларды ақыл-естері сау бола тұрып, қоршаған орта, адамдар, ағылған машиналарда, тіпті жайқалып өскен ағаштарда еш қызықтырмайды. 5 қабатты тұрғын үйдің жертөлесі қысы-жазы сызданып, жайсыз иіс шығып тұрады. Құлақ етін жейтін тықылдаған тамшы да үздіксіз мазаны алады. Алайда бұған да үйреніп алған жертөле тұрғыны жатын орнын хан сарайындай сезініп, тозығы жеткен көрпешенің үстінде жантайып жатып тапқан азығымен қоректенеді. Күндегі әдетімен елтайда нәпақа іздеп, қоқыс жәшігін қопарып жатқаны сол еді. Жәшіктің арғы бетінің ернеуіне алдыңғы екі аяғын асып, арс ете қалған төбетті көріп шошып кетті. Кет, саған керек тамақ, маған да керек деп, қолындағы мүжілген сүйекпен иттің басынан салып қалды. Үлессіз қалған қара төбет қаңқ етіп кері бұрыла бергенде, елтайдың оң аяғының балтыры тыз ете қалды. Ауырған аяғын көтеріп қалғанда, кішкентай шәуілдек қанденнің аузында дыр етіп жыртылған шалбарының етегі қалып қойды. Ой, өңкей ашқарақтар, екеуіңнен құтылар күн бар ма екен маған? Адамша тамақтанайын деп бедіңдер, әлде мен сендер сияқты ит болайын дегенім бе? Құрыңдар әрі деп қолындағы екі пакеттің бірін күнделікті таласқа түсіп жүрген иттерге қарай лақтырып жіберді де жатын орнына қарай бет алды. Көктемде күн нұры шуақты болғанымен, өктем жел өн бойыңды бойлап алады. Елтай қабір басында қанша тұрғанында бойына өткен суықты да елер емес. Бар ойы өң мен түстің арасында ғайып болған ата-анасының өліміне сенер емес. Жаратқан Аллам өзі бір күнде пендесін жаратып, алар күнін білгенімен пендесі мұны білмеген демекші, тосын өлімге қатты налып ата-анасын қара жердің қойнынан қиып тастап кеткісі келмей тұр. Жол апатынан көз жұмған әке-шешесі Елтайдың үйлі баранды болғанын көре алмай кетті. Бір уақыттарда оның көз алдына ас үйдің ішінен «Балам, қолыңды жуып кел, тамағыңды іш» деп анасы шақыратындай елестеді. Алайда есін жиғанда көз жанарын жуған жастан әрең деп алдында ата-анасы жатқан екі төмпешік қабірді көрді. Жүрегі тағы да кеудесіне сыймай аузына тығылды. Жығылғанға жұдырық дегендей, ақшаның аздығына, өмірінің жайсыздығына шыдамаған келіншегінің кетіп қалғанына 2 жылдай уақыт болған. Оның үстіне теміржолда машинист болып істеп жүрген жұмысынан қысқартылып, 2 айдай бос жүргенінде жанына батып жүр. Енді міне мазасызданып жүргенде тағдыр тіпті сорлатты. Ата-анасыз, жанұясыз, жұмыссыздық Елтайды айға жеткізбей есеңгіретіп жіберді. Күнделікті тамағын тауып жеудің өзі қиынға түскен аздай, үйінің төлемақысы бір жағынан қыспақ қалды. Қол ұшын берер ағайындар да теріс айнала бастады. Сорлап қалған Елтай кісіні кейде таршылық сынайды, кейде баршылық сынайдының күйін кешті. Жесірін жылатпайтын, кемтарды мұқатпайтын қазағымның қаймағы үзілмаған ата жолы соңғы кезде сұйылып басқарнаға түскен секілді. Бір кісі таққа отырса, 40 кісі атқа қонадының заманы келіп, өз кіндігін өзі кесетіннің шағы болып тұр.
Көп кешікпей Елтай үйсіз-күйсіз далада қалды. Панасы жертөле, азығы қоқыс жәшіктен бұйырған. Шәуілдек қаншық жыртқан шалбарының етегін мыс сыммен екі жерден бүріп алып, тозығы жеткен ақ қапшығын қалтасына салып тысқа шықты. Күздің бел ортасы. Жер тоңазып, аспанды сұр бұлт қаптап, солтүстіктен суық жел соғып тұр екен. Аяғындағы баусыз тозған кроссовкасы, жұқа костюм шалбары күздің ызғарғана қарсы тұрарлық киім еместігін ойлап, түске дейін біраз жерді аралап, қалдық киім кепшік іздеуге шықты. Адамның басынан бағы кеткесін бабы да кетеді. Бабы кеткеннің өмірге деген көзқарасының оты да сөнеме қалай, көшеде жүрген адамдардың үстіне киген киімдеріне де көз салмай, қызықпай, тек ескі-құсқы болсын, жылырақ киім табуды ойлап, әр жәшікті тінтіп жоғын іздеп біраз жүрді. Осылай жүріп аяғына бір пар көнетоз етік, үстіне бір жеңі сөгілген күртеше тауып, жол жөнекей өз жәшігінен тіске басар бірдеңе табыла ма деп қопарыстырып жатқанда, қоқыс жәшікке бір дорба қалдықты әкеп тастап жатқан әйелдің көзіне көзі байқаусызда түсіп кетіп еді, іші жылынып сала берді. Осы күйде жүргелі адам баласына көз тоқтатып көрмеген оған, бұл қылығы оғаштау болғанымен, ол әйел соңғы жарты жылда өзіне тура мейірімділікпен, сыйластықпен қараған алғашқы адам еді. Өзімен шамалас әлгі келіншектің көз жанары жалындап жанып тұрмаса да, көз тұңғиығында ізгіліктің, адамгершіліктің нышаны сезіліп тұрған. Елтай бейтаныс адаммен кездескелі өзгеріп сала берді. Өмірге деген құштарлық сезімі оянғандай болды. Соңғы кездері қоғам, жұмыс, азаматтық парыз деген санасына кірмейтін, ендігі жерде күнделікті жейтін тамағын ғана ойлаудан басқа, қайтсем ел қатарлы боламын деген сұрақ мазалады. Күндіз далаға шыққанда жан-жағына қарап, өзінің бейшара кейпінен алып қысылатынды шығарды. Қоқыс жәшіктерді аралау, иттермен шуылдасып таласқа түсу, бәрі ерсі көріне бастады. Адамды бір ғана жылы көзқарастың өзі өмірге жетелейтініне көз жете бастады. Ендігі ойы қайтсе де қандай болсын бір жұмысқа кіру болды. Осылай жүріп, өзінің мекеніне айналған үйдің аула сыпырушысы болып жұмысқа тұрды. Құжаттар бар, ақыл-есі түзу, тек тұрағы ғана жоқ. Өзін жұмысқа алған орта жастағы, Құдайға қараған комендант әйел әр жұма сайын аз да болсын еңбек ақысын бере бастады. Қыстың басы алай-дүлей боранмен басталды. Күзде киген бір сыдырғы жұқа киімнен басқа киімі жоқ. Айына 4 рет алатын аз ақшасы тамағына ғана жетеді. Елтай таңертең жертөлесінен шыққанмен, суыққа беттей алмай күрегін ұстап есіктің сыртын паналап тұрған. Әлден уақытта бірінші қабаттағы темір есік қоңыраулатып ашылып, шығып келе жатқан ана жолғы бейтаныс келіншекті көріп тани кетті. Бірақ өздігінен қысылып бетін теріс бұра қойды. Бейтаныс келіншекте іш пікірі ішінде болар, Елтайға мүсіркей емес, таныс бір адамдай жылы қарап, сіз деп тұтығып барып, сәлеметсіз бе деді. Сіз деген жүрекке жағымсыз сөзді естігенде, жоғалғаны табылып, өлгені тірілгендей сезініп, жауап беруге қауқар жетпей, үнсіз теріс қарап тұра берді. Әйел Елтайдың үндемегеніне таң қалып, бұл кісі саңырау ма, не сақау ма екен деп, асығыс аяғын тез-тез басып жөніне кетіп қалды. Елтай болса, дүние астаң-кестең болғандай, не ойларын білмей аңырап тұрып қалды. Бейтаныс келіншек өзі істейтін кітапханасына келгенімен, өз үйінің жертөлесіне қоныстанған жігітті әлсін-әлсін еске алумен болды. Оның күнара көріп жүрген әлгі бір жігіт, үйсіз, күйсіз демесең, арақ ішіп домалап жатқанын, сақал мұрты кеудесіне түсіп, кім көрінгеннен қайыр сұрап жүргенін көрген жоқпын. Тозығы жеткен ақ дорбасымен қоса, қолына кітап, немесе газет журнал ұстап жүреді. Бірақ үндемейді. Неге? Бұның жанашыр ешкімі болмады ма екен? Ертеңгісін тағы кезіксе, аздап ақша берсем қайтер екен деп, қалың ойда отырғанда, өзінің жолдасы да есіне түсіп, ойы жалғасып кетті. Сәкен арақ ішпегенде, күнара мас болып келіп маған қол көтеріп айғай шығара бермегенде, қазіргі күні балалы шағалы әжептәуір үй болып отырар ма едік. Ашынасы барын білгенде тұрмысқа да шықпас едім. Енді міне, сопиған қара басым, не күйеуім жоқ, не балам жоқ.
Байлықтың базарында халықтың назарында емеспін. Кім керек қылсын мені? Ертесіне жұмысқа шыққанда ауланы тазалап жүрген оны тағы көрді. Алдыңғыдай емес, бір сыдырғы қалың киім киіпті. Кешегі ой бойынша сөмкесін ашып, 2000 теңге ақшасын алды да бейтаныс жігіттің қасына келіп, сіз ренжімей мынаны алыңызшы деді. Керек емес деді, басын төмен салып. Сіз қысылмай алыңыз, бұндай жағдай әркімнің де басында болуы мүмкін. Алыңызшы. Шынымды айтсам, сіздің менімен сөйлесіп тұрғаныңыздың өзі ақшадан қымбат. Мен осындай күйге түсейін деп түскенім жоқ. Тағдырдың жазғаны шығар. Ал сізге көп рахмет. Мені тағыланған қаңғыбас деп ойламай, адамша көңіл бөлгеніңіз үшін ризамын деді Елтай. Бейтаныс келіншек оның анық таза, орынды сөйлегеніне таң қалды. Сөзі тазаның жүрегі де таза болар деген оймен ақшасын тағы ұсынып жатып, сіздің есіміңіз кім деп сөзге тартты. Есімім Елтай. Менің есімім Сәлима. Сізді күнде көргенде ылғи жалғыз жүресіз дей берген Елтайдың сөзін аяқтатпай Сәлима, иә, мен жалғыз бастымын деп айтып қалды. Айтуын айтқанымен, неге айтқанын да түсінбей, жақсы деп тез бұрылып үйіне кіріп кетті. Осы кездесуден соң екеуі де бірдей, шешуі қиын, неге, қайтып деген сұрағы көп қалың ойға душар болды. Бірі тоқ жалғыз болса, енді бірі ештеңесі жоқ жалғыз. Екеуінің тағдыры бір Алланың шешімінде. 31 желтоқсан. Кешкісін ептеп қар жауды. Аспандағы әппақ толған аймен жарыса, жұлдыздар да сәулесін шашып жарқырап тұр. Қала халқы үлкен бір қарбалас үстінде. Елтай мазасызданып сыртқа шықты. Жаңа жыл оған күнделікті күнмен бірдей. Себебі өзін құттықтайтын, не оның өзгені құттықтай алмайтыны, жаңа жылға арналып жайылған бай дастарханды көрмейтіні, ата-анасының ықыласын сезіне алмайтыны, бәрі қосылып оның жүрегін қысып, мазасын қашырды. Бұл сәтте Сәлима, жалғыз болса да көрші қолаң келсе жұтап отырмайын деген оймен мерекелік дастарханын жайып қойған. Елтай аулада біраз жүрді де, 5 қабатты үйдің беріндегі дүкеннен нан мен сүтін алып келе жатқанда алдынан Сәлима кездесті. Ол арнайы іздеп келгендігін білдіргендей, дәл қасына келді де бірден, Елтай, мен сені іздеп шыққанмын деді. Елтай болса тосын кездесуге тосылып қалды да, сәлеметсіз бе, жаңа жылыңызбен деп құттықтады. Бірге болсын, Елтай, сөге жамандамаңыз, мерекені бірге қарсы алсақ қайтеді, шақыра келдім, жүріңіз деді. Осылай жасау Сәлиманың ойына аяқ асты келген. Не үшін, неге екені бір Алланың еркінде. Алайда ол, мереке дастарханын дайындап жүріп, алдыңғы демалыста үйінде Елтаймен бір болған ой елегінен өткізген болатын. Елтайды қоярда қоймай үйіне кешкі асқа шақырған. Сонда Елтайдың ыстық сорпаны іше алмай, әлсін шашалғаны, көпке дейін шай құйған кесені қолына бір алып, бір қойып ыңғайсызданғаны Сәлиманың ішкі жан дүниесінің астан кестеңін шығарған. Жігіттің 12 мүшесі сау бола тұрып, осыншама бейшара күйге түскені оны қынжылтпай қоймаған. Осылайша, кездескен кеше есіне түскен шақта есі кетіп, ол бірден пәлтөсін жамыла салып, алып ұшып далаға жүгіріп шыққанда іздегені алдынан кездескен. Құдіреті күшті Аллам екеуін осылай жолықтырды. Көріп алған көріктіден көрмей алған тек артық деп бабаларымыз бекер айтпаған шығар. Осы түн, осы шақ, ашық аспан, жарық ай, екеуінің ендігі кезде бақытты баянды ғұмыр кешетіндігіне куә болды. Бақ дәулет, махаббат пен сүйіспеншілік байлықта ғана емес екенін осы екеуінің тағдыры дәлелдегендей. Қазіргі таңда бұлар балалы шағалы болып, еңбектің, ең бастысы адамгершіліктің арқасында сәні мен мәні жарасқан әдемі күн кешуде.